Мәжілісте бар жоғы 100 күн қызмет еткен халық қалаулылары каникулға кетті. Шаршапты үлгірмеген депутаттар кей мәселелерін көтеріп үлгірмеген, соған өздерінше қапалы. Сондықтан бұл демалыста жатпай тұрмай ел араламақ. Мәселен, Ринат Зайытов Абай өңіріне бармақшы, бірақ өзгелеріне қарағанда оның бір жақсысы бар екен. Халық депутат ретінде емес, оны ақын деп күтіп алатын көрінеді. Бұл бір табақ ет жеуге мүмкіндік береді дейді. Ринат Зайытовтың каникулда жұмысы қауырт. Әуелі отбасын Астанаға көшіріп алмақшы, одан кейін Абай өңіріне бармақ. Сөзінше ол жақта шешетін проблема жетеді. Тек содан кейін демалмақшы. Шетелге шықпаймын, алакөлде жатамын, ақшамын үнемделеді дейді. Өйткені ақ тасырған жайып, күтіп алатын еліне арқа сүйеп отыр екен. Мен Қазақстаннан шықпаймын ғой, айналайын, мен қайда барам? Бір шетелге бару үшін, бір әулеттің шетелге барып келу үшін кемінде 2-3 миллион теңге ақша керек. Менің өзім жеке бас сәл плюсім бар ғой, ақын деген. Мен Қазақтың аға Мұқағали айтпақшы, Қазақтың қай үйіне барсам да алдымнан ақ дастырхан жайған келем деп, ол жағынан кішкене жеңілдеуім болған. Қазақтың қай үйіне барсам да Аллаға шүкір бізді кеңдікпен қарсы алып, бір табақ ет жейтін мүмкіндік бар. Демалсын көкесі депутат Дәулет Мұқаев табылатын сияқты елдің де шетелдің де туризмін дамытуға үлес қоспақшы. Алакөл, сосын өзімнің туған жерім, ауылдарды аралау, одан бөлек тамыз айында бұйырса Түркияға бару жоспарда бар. Азат Перуашев пен Асхат Аймағамбетов мемлекеттік қызметте жүріп ысылғандар журналистерге қалай жауап беру керектігін біледі. Әдеттегідей демалуға уақыттары жоқ екен. Если получится, да. А куда планируете поехать? Пока даже не. Мне сейчас надо пока по региону поездить. Ну, пока никаких таких планов нет. Я планирую, что буквально вот, наверное, завтра, послезавтра уже выедем в регионы. Пока все мысли только о том, что будем встречаться с избирателями. Жалпы бұл парламенттің ең қысқа сессиясы болды. Депутаттар бар жоғы 3 ай жұмыс істеді. Бірақ сол аралықта Қошановқа оңай тимеді. Спикердің уақыты жаңадан сайланғандарға мәжіліс тәртібін үйретумен өтті. Төрағадан ескерту алғандар да аз емес. Басында бір жаңадан бір оқуға түскен студенттің кейіпінде болдым. Өзім сұрап үйреніп алдым. Мынау қайда, анау қайда деген сияқты. Тіпті басында болды, кабинетпен де шатасып қалған себебі жедел саты лифтпен көтерілгенде екі жаққа кететін жол бар ғой. Сондай да бір қызықтар болатын. Сессия действительно была короткая, смотрите, всего 3 месяца. Конечно же, не все мы успели сделать. У нас сейчас порядка 8 вопросов на следующую сессию мы уже подготовили. Бұл сессияда көшке ілесе алмаған кей депутаттар да болған екен. Ондай халық қалаулыларына Елнұр Бейсенбаев сияқты тіс қаққандар ел алдында ұпай жинайтын, танымал қылатын, қандай сауал жолдау керектігін үйретеді деген қауесетте шықты. Ол өтірік. Мен қалаймын, біріншіден депутаттың ол конституциялық құқығы. Айтпақшы, депутат Бейсенбаев каникулда Балқаш пен Алакөлге бармақшы. Ол да өзге әріптестері сияқты 1 қыркүйекке дейін демалады. Арай Сүгірбай, Виктор Джигер, Сатамекен, Бизнес арнасы.